Әдеп әліппесі. Сабырлық ету – бойында көркем мінез және жүрегінде иманы бар адамның негізгі қасиеті. Сабыр етушілер жайында қасиетті Құранда өте жиі айтылады. Аяттардың бірінде Алла Тағала расында Алла сабыр етушілермен бірге деген. Бұл бағдарламамыз сынаққа сабыр ету жайында болмақ. Сабырлық ету әдебі. Өмір сынақ. Күнделікті өмірде жақсылықпен қоса қиындық та қатар жүреді. Сол сынақтарға мойымай, төзімділік таныту мұсылман адамның міндеті. Кезінде шариғи ілімнен нәр алған бабаларымыз қанша қиыншылық көрсе де, небір зұлматтарға төзе біліп, арты жақсылық болатынына үлкен үмітпен қараған. Яғни біздер күніне мың бәле көрсең де, Алладан күдеріңді үзбе деп насихат айтқан бабалардың ұрпағымыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәріптерінде де әс-сабру дияун. Сабыр ол нұр. Қандай да бір басқа бір іс түскен кезде осы сабырлық танытып, байзалдылық танытып, соның артын бағып, бір дұрыс шешім қабылдауға тырысып, әуелі Аллаһтан жәрдем сұрап, одан кейін соны кеңесіп бір іс істейтін болса, бұл бір сабырлықтың нәтижесінен болады да, осы іс адамға бір нұрлы жол іспеттес болып қалады екен. Алдыдан бір тығырықтан шығатын, бір ертеңгі күні өкініп, өкінішке қалдырмайтындай осы шешім қабылдауға алып баратын нәрсе осы сабыр. Сабыр сөзінің мағынасы. Сабыр сөзі әлде бір жағдайларға тап болғанда тепе-теңдікті ұстау, сынақтарға төтеп беру, қиыншылықтарға шыдау, уайым қайғы мен тауқыметтерге душар болғанда оларды жеңіп шығу, ақыл мен діннің шеңберінде тұрақтылықты ұстай алу деген мағыналарды білдіреді. Шариғаттағы мағынасына келетін болсақ, яғни Алла Тағаланың мына өмірдегі пендеге берген қиыншылықтарға төзу, шыдау деген мағынаны айтады. Сабырлық деп жаңдай мына. Сабырлық дегеніміз бұл Алланың пенделеріне берген үлкен бір нығметі, сыйы десек болады. Өйткені шариғатта, аятта, хадисте келеді: «Ас-сабру мифтахул жанна, инналлаха маас-сабирин». Сабыр еткендермен бірге болам деген Алла Тағала. Шынында Алла сабыр етушілермен бірге деген аяттар, хадистер жеткілікті. Алла Тағала осы пенделерді мына өмірге сынақ үшін жаратқан. Яғни адамдар сол Алла Тағаланың басына берген сынақтарына төзу арқылы, сондай сабырлық таныту арқылы бұл Алланың біздің басымызға салған сынағы, бұл деп жаңдай, жалпы Алла Тағаланың жаңдай сынақ екендігіне жаңдай шыдау арқылы, яғни адам баласы соған шыдамдылық таныта. Өзінің қарсыласын алып жығып ұрған палуан емес, нағыз палуан. Басына іс түскенде сондай бір қайғы қасіретке душар болған жағдайда соған өз-өзіне тоқтау берген адам, өз-өзін тоқтата білген адам нағыз палуан деп айтқан екен. Алғашқы сәттегі сабыр. Сабырдың алғашқы шарты – қандай да бір қайғылы жағдайларға ұшыраған уақытта тура сол алғашқы кезде сабырлы болу. Дәл уақытында танытпаған сабырдың айтарлықтай сауабы болмайды. Өкінішке қарай, кейде сабыр ету мәселесін дұрыс түсінбей, қайғы қасірет кезінде ашуға бой алдырып, бірер уақыт өткеннен кейін ғана сабырлық қылып жатамыз. Әрине, бұл дұрыс емес. Адам баласына тіпті табанына кірген бір тікен болса да, осының барлығы несі? Не сабырлық ететін болса, ол кісіге не сауап жазылады дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Енді сабырды Алла Тағала сабырдың артықшылығы сондай, сабырды тіпті тақуалықтың алдына қойған. Ин тасбиру ва таттақу. Егер сендер сабырлық ететін болсаңдар және қорқатын болсаңдар, Алла Тағаланың азабынан сақтанар болсаңдар, онда сендерге ешқандай бір жамандық әсер етпейді. Жаман ешқандай бір дұшпан сендерге кедергі, жамандық жасай алмайды. Тіпті намаздың алдына да осы сабырлықты келтіреді. Алла Тағаладан, Раббілеріңнен жәрдем сұраңдар сабырмен және намазбен дейді. Намаздың алдына да осы сабырлықты қойып қойған. Енді біз осы аяттарға қарай отыратын болсақ та, Алла Тағаланың өзі сабырға қаншалықты бізді шақырып жатыр. Сабыр біздер үшін қаншалықты маңызды екендігін біле аламыз. Дүниеде жақсы көрген адамын алып қойғанымда сабырлық танытып, сол сабырының сауабын Алладан күтетін пенденің өтемі жәннәт болмақ.
адам баласының басына берген қиыншылықтарға төзу арқылы Алла Тағаланың сонда жәрдеміне адам баласы мұқтаж болып есептеледі. Алла Тағала Құран Кәрімде аят өзінің Кәлем шарифтерінде аяттарында айтады: "Инна Аллаха маас сабирин" дейді. "Инна Аллаха маас сабирин". Яғни әлбетте адам баласы Алла Тағала, яғни сабыр етушілермен бірге дейді. Алла Тағала сабыр еткен пенделерін екі дүниеде де үлкен бір жұмақпен, жәннатпен, үлкен бір сыймен сүйіншілейтіндігін айтады. Сонымен қоса біздер басымызға әртүрлі қиыншылықтар келген кезде, қайғы, қасірет, жаманшылықтар келген кезде өз-өзімізді жоғалтып қоятын жағдайға жетеміз. Я болмаса сабыр етеміз, әртүрлі жағдай болады. Құлшылықтағы сабыр. Сабыр бүкіл жақсы қасиеттерді қамтығаны үшін дінімізде оның маңызы зор. Аллаға ғибадат ету кезінде де төзімділік таныту қажеттілігі баяндалған. Құран Кәрімнің көп деген сүрелерінде құлшылық барысында сабыр ету қажеттілігі жайында сөз етіледі. Қасиетті аяттарда бүкіл мұсылман үмметіне сабырлы болу жайында: "Ей иман келтіргендер, сабырмен және намаз оқу арқылы Алладан жәрдем тілеңдер" деп бұйырылған. Жалпы айтқанда мынау сабырлықты біздер үшке бөліп қарастырсақ болады. Оның біріншісі басымызға келген әр түрлі бәлекеттер, қайғы, қасірет, өлім, жетім деген сияқты. Екіншісі білім алу тұрғысында, одан кейін ғибадат, құлшылық жасау тұрғысында сабыр ету. Үшінші сабырдың түрі ол үлкен-үлкен күнәлердің болмағандығына. Я болмаса сондай бір күнәні адам жасайын деп тұр, соған бармауға Алла Тағаладан сабыр сұрау. Неге осы үш жолдан тұра деген. Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалям түнде тұрып балтыры іскенше намаз оқыды. Бұны көргендер: "Уа Алланың елшісі, сіздің барлық күнәләріңіз кешірілді емес пе? Неге өзіңізді сонша қинайсыз?" деп сұрағанда ол кісі: "Алланың осы кешірімі үшін көп шүкір еткен құлдардан болсам деймін" деп жауап берген. Біздер сабырлық танытқан кезімізде әуелі сабырлықтың ең үлкені біз құлшылықта сабырлық танытуымыз керек. Күнделікті 5 уақыт намазымыз, оразамыз, басқа да істейтін іс амалдарымыз осы да сабырлық таныту керек. Одан кейін біздердің ғибадат құлшылықта сабырлық танытқаннан кейінгісі, одан кейін біздер мына күнәда сабырлық таныту. Күнә істемеудегі сабыр. Үлкен сауаптар қиын сынақтарға төтеп берген адамға бұйырады. Сынақтың ең үлкені күнәмен бетпе-бет келген кезде орын алады. Әлсіз пенде нәпсісін жеңе алмай күнәға ұрынады. Ал иманы қуатты адам күнәнің өзін сынақ деп танып, одан бойын аулақ ұстайды. Күнәлі жағдайға түсіп қалмауымыз үшін Алладан біздер сабырлықты тілеуіміз керек. Енді күнәсіз пенде жоқ. Күнәміз үшін тәубе етеміз. Алла Тағала тәубе есіктері әрқашанда ашық. Енді мынау Алланың пендесі бір күнәлі жағдай жасайын деп тұрған болатын болса, оған нәпіс араласады, шайтан араласады. Керісінше біздер есесіне Алланың тиған бір алас істерінен болғандығы үшін Алладан оның сабырлығын тілеуіміз керек. Сонда ғана иншалла біздер Алланың сүйген пенделерінің қатарынан боламыз. Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалям сабырдың түрлері мен ерекшеліктерін айғақтайтын хадисінде сабыр үш түрлі болады: қиыншылық кездегі сабыр, құлшылық етудегі сабыр және де күнә істемеудегі сабыр деп түсіндіреді. Сабырлық деген енді бұл былайша айтқанда жаңағыдай шыдамдылық, жаңа төзу деген мағына ғой мына. Енді адам баласында әрбір нәрседе бір сабырлық, әрбір нәрседе бір шыдамдылық болмаса, адам баласы жаңдай ол ешқандай бір жақсылыққа, Алланың жақсылықтарына жетуі екіталай деп айтуға болады мына. Мына Мұса алейхиссаламның да басынан өткен кейбір қиссалары болады. Мұса алейхиссалам өзінің қатарында келе жатқан әйелдермен бірге жүрген кезде ол кісі сол әйелдерді артынан жүргізіп, өзі алдынан жүріп, жай ғана бір жол бастай салатын жерге сендер мен қалай жол жүретінімді алдыма тас лақтырып көрсетіп отырыңдар деп
сол нәрседе де өзі сабырлық танытып, қаншада сонда бір ауыртпашылық іс қалай тас лақтырады, солай бұрылып, іс көргеннің орнына алдыға салып қойып жүре берсе болар еді. Бірақ дегенмен де ол кісі сол нәрсенің өзіне сабырлық етті. Өзіне қаншалықты әуірел болса, өзі қаншалықты шаршап тұрған болса да, Мұса алейхиссалам сондай бір Аллах Тағалаға тақуалық етті. Одан кейін мына Юсуп пайғамбар, сондай бір көркіне заты сай, мәнсабы өзіне лайықты болған сондай бір кісі, әйел заты өзін сондай бір жаман жолға шақырған кезде ол кісі де мен Аллах Тағаладан қорқамын деп өзін күнәдан сабырлы ұстады. Сабыр етуші жәннатқа лайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан Худси хадистерінің бірінде Алла Тағала пендесінің екі көзін соқыр етіп, сынағанда сабырлық танытса, көздеріне қайтарым ретінде жәннатты беремін деп сүйіншілеген. Алла Тағала періштелерінен сұрайды екен, менің пендемнің баласының жанын алдыңдар ма деп. Сонда періштелер айтады, «Я Раббым, біз оның жанын алдық» дейді. Сонда сендер бала пендемнің жаны, баласының жанын алған кезде пендем не деді дейді. Саған хамды мадақ саналар айтты дейді. Сонда ендеше жәннаттан үй салыңдар, ол үйдің есімі Аллаға мадақ айтқан пенделердің үйі деп аталсын дейді. Неке осындай сый сияпатпен ол пенденің қуанышына бөлеген екен. Имам Ғазали сабыр жәннат қазналарынан бір қазына деген болса, Табаранидің жинағында өзіне келген қайғыға сабыр етіп, оны жасырған адамның күнәсі кешірілетін айтылады. Ауыртпашылықтар арқылы біз өз-өзімізге, өзімізді көз алдымызға көрсетіп қояды. Сондай бір ауыртпашылық іс түскен кезде, болмаса қазаға жолыққан кезде, болмаса басқа іске таршылыққа ұшыраған кезде мен не жаздым, болмаса басқа да бір аузымыздан біздерге, мұсылман кісіге жараспайтын сөздер, амалдар істеп, болмаса таршылық, қиын қыстау жағдайларда, мысалы осыған мен мұқтаж болдым деп пара бере салу, болмаса ұрлық істей салу сондай кездерде, болмаса біреуді алдай салу сондай кезде, сол бір қиыншылыққа сабыр етпестен сондай нәрсеге барады екен. Сондықтан да біздер осы нәрседе сабырлық танытуымыз керек. Сабыр ету иманның жартысы. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям дін екі бөлімнен тұрады. Бірі сабырлық болса, екіншісі шүкірлік деген. Егер сынаққа сабыр ете алмасақ, әрбір болмашы қиыншылықтан жанымыз жараланып, еңсеміз түсіп, өмірден түңілуіміз әбден мүмкін. Ал сабыр етсек, онда сол қиындығымыздың соңы жақсылық болмақ. Құранда сабырлық турасында Алла Тағала 70-ден астам жерде айтып өткен екен. Сабыр етпеу, сабыр ете алмау, яумаса сабыр етуге бір құлшыну деген нәрсе адамның бойында болмаса, ол адамды бұл нәрсе қасіретке душар етеді. Қандай-қандай адамдар бар, мысалға Алла Тағалаға сабыр етудің орнына бұрынғы надандық дәуірде, жаһилдік дәуірде болып жатқан жағдайлар, әйел адамдар өздерінің шаштарын жұлып, беттерін тырнап, бастарын жер көріп жатқан осындай жағдайлар. Неге бұл жағдайлардың барлығы біріншіден ол адамды қасіретке душар етеді, екіншіден Алланың бергеніне шүкір етпестен Аллаға қарсы келгендік боп саналады деген. Сондықтан Алла Тағала барлығымыз иншалла осындай сабырсыздықтан сақтасын деп Алладан тілеуіміз керек. Аллах Тағаладан еш уақытта алыстап қалмастан Раббымыздан әрбір істің байыбына бар, болмаса сабырлық танытып, кез келген істі біз басымызға түсе сағанда түсініп қала алмаймыз. Болмаса оның артында қанша хикмет пен даналықтар бар екенін біле алмаймыз. Сондай нәрсені Аллаға тапсырып, көп деген нәрседе сабырлық танытатын болсақ, онда біз әуелі өзіміздің табысқа жетуімізге және өзіміздің өзгелерге зиянымыз тимеуге біз жәрдем берген болар едік. Сабыр ету жетістікке себеп болатын жақсы мінез. Сондықтан ата-бабаларымыз сабырдың өзі ащы болса да жемісі тәтті, сабыр түбі саралтын дегенді айтып кеткен. Бір парызды орындау немесе бір күнеден тыйылу сабырдың көмегінсіз іске аспайды. Иман деген не деп сұралғанда пайғамбарымыз сабыр деп жауап берген. Ендеше сабыр ету жайлы әңгімемізді төмендегі жолдармен түйіндесек болады. Қайғы қасіретті сынақ деп танып, оған сабыр ету керек. Алғашқы сәтте сабыр ету ғана сабыр болып есептеледі. Ғибадат ету барысында да сабырлық танытқан жөн. Күнәдан бойды аулақ ұстауда сабырлыққа жатады.
Сынаққа сабыр етуші кісі ұжмаққа лайық. Сабыр ете білу иманның негізгі бір бөлшегі болып саналады.